Таразды қалың қар басып, тұрғындарды әбігерге салды. Демалыстан бастап жауған ағылпа біртіндеп қарқын алып, 80 сантиметрге дейін жетті. Шаһардың коммуналды қызметтері жолдарды тазалап үлгірмей жатыр. Тіпті көмекке қосымша 7 мекеме тартылған. Жауапты қызметкерлер тәулік бойы тоқтаусыз жұмыс режиміне көшті. Қазір қардан тазарту жұмыстарына жалпы 62 техника мен 450-ге тарта адам жұмылдырылған. Бірақ жауған қар оған дес берер емес. Ал төтенше жағдай қызметі мамандары аймақтағы барлық жолдар ашық екендігін хабарлауда. Осы екі күн ішінде 1000 текше метрге жуық құм мен тұз араласқан қоспаны септік. Жолдарға енді қардың көлемі үлкен, жұмыстың барлығы дерлік қаланың ішінде уақытылы жасап келеатырмыз. Аялдамаларды тазалауға жұмысшыларды жұмылдырып жатырмыз. Микрорайондарды және орталық көшенің бойындағы тротуарды тазалауға оларға да бөлек азаматтарды шығарып жатырмыз.